Мемлекеттік қызмет реестріне сәйкес, департамент мемлекеттік қызметтің 14 түрін көрсетеді. Бұл зейнетақы және әртүрлі әлеуметтік жәрдемақыларды тағайындауға байланысты мемлекеттік қызметтер мүгедекті белгілеу болып табылады. 2022 жылдың 4 айында департаментпен 11563 қызмет көрсетілді. Сонымен қатар департаменттің негізгі міндеттерінің бірі мүгедектерді әлеуметтік қорғау және арнайы әлеуметтік қызмет көрсету саласындағы заңнамаларға бақылау жүргізу болып табылады. Ағымдағы жылдың 4 айында департаменттің бақылау бөлімімен 32 тексеріс жүргізілді. Тексеріс қорытындысы бойынша 27 ұсыным берілді. Бір заңды тұлға объектіге қол жетімді жағдай жасамаған үшін әкімшілік жазаға тартылды. Бүгінгі күні 7 мемлекеттік қызметті электрондық үкімет порталы арқылы алуға болады. 7 қызметті проактивті түрде алуға болады. Ағымдағы жылдың 4 айында 274 қызмет портал арқылы, ал 2257 проактивті форматта көрсетілді. Былтырғы жылдың 4 айында проактивті 782 ғана болған, яғни мынау өсу байқалып отыр. Сонымен қатар баланың тууына және 1 жасқа дейінгі күтімі бойынша жәрдемақыға өтінішті екінші деңгейлі банктердің мынау халық, Каспи мобилді қосымшалары арқылы беруге болады. Бұл азаматтарға өте ыңғайлы деп ойлаймын. 2021 жылдың қараша айынан бастап мүгедекті белгілеу проактивті сырттай көрсету пилоттық жобасы енгізілді. Сырттай мүгедектік белгілеу үшін азаматтың ұялы телефон нөмірі мобилді азаматтар базасында тіркелген болуы керек. Сонда ол азаматқа хабарлама келеді, келісімін берген жағдайда мүгедектік сырттай белгіленеді. Яғни азамат департаментке келмейді, тек емханада ғана құжаттар мен анализдер тапсырады. Емхана мамандары ол кісінің құжаттарын департаментке экстерриториалды электронды түрде жібереді. Сосын медициналық әлеуметтік сараптама бөлімінің мамандары алгоритмге сәйкес ол кісінің құжаттарын қарап мүгедектікті сырттай белгілейді. Бүгінгі күнгі әзірше 12 ауру түрі бойынша ғана жұмыс атқарылып жатыр. Алдағы уақытта барлық ауру түрлері проактивті сырттай мүгедектік белгілеу көзделген. Осы жылдың 4 айында мүгедектік белгілеу бойынша көрсетілген 1844 қызметтің 579-ы сырттай белгіленді. Әлеуметтік қамсыздандыру және азаматтарды жұмыспен қамтуды қолдауға қаржыландырудың жалпы көлемі 4,4 триллион немесе республикалық бюджеттің 25% құрап отыр. Бүгінгі күні елімізде 4 миллион 200 мың азамат әртүрлі әлеуметтік төлемдер алып отыр. Біздің облыста әлеуметтік төлем алушылардың саны 145 мыңнан асады. Ай сайынғы қаржыландыру көлемі 13 миллиард теңге астам соманы құрап отыр. Сонымен қатар жергілікті атқарушы органдары арқылы қосымша әлеуметтік көмектер де көрсетіледі. Біріншіден, бұл балалы отбасыларды қолдау, бала туу байланысты жәрдемақылар, көп балалы отбасыларға, көп аналарға мүгедек баланың күтімі бойынша жәрдемақы бар. Ал зейнетақы жасына жеткенде республикалық бюджеттен 2 зейнетақы тағайындалады. Ынтымақты және базалық. Ал егер азамат жұмыс істеп зейнетақы қорына жарналарын аударып отырса, қосымша зейнетақы алады. Еңбекке қабілеттілігінен немесе асыраушысынан айырылған жағдайда мемлекеттен жәрдемақы және егер жұмыс істеп әлеуметтік сақтандыру қорына әлеуметтік төлемдер төленіп отырса, мемлекеттік сақтандыру қорынан қосымша әлеуметтік төлемдер тағайындалады. Сондай-ақ, мүгедектігі бар адамдарға республикалық және жергілікті бюджет есебінен әлеуметтік оңалту шаралары ұсынылады. Кресло арбалар, тифло сурда құралдар, санаторлы курорттық емдеу және тағы басқа. Бүгінде барлық әлеуметтік төлемдер, зейнетақылар мен жәрдемақылар
инфляциянын болжамды деңгээлине эскере отуруп, жыл сайын индекстеледи. Мәселен, агымдагы жылдын 1-ші қаңтардан бастап, жәрдемақылар мен базалық зейнетақының мөлшері 5%-ға арттырылды. Ынтымақты зейнетақының мөлшері жыл басынан бері 7%-ға индекстелген. Бүгінгі күнге ұлттық банк 2022 жылға арналған болжамдық инфляция дәлізін қайта қарады. Әлемдік экономикадағы жаңа жағдайлардың елдегі әлеуметтік экономикалық жағдайға теріс әсерін азайту мақсатында Қазақстан Республикасының парламенті сенаты отырысында қаралып жатқан бюджет жобасында азаматтарды әлеуметтік қолдауды күшейту мақсатында қосымша 185 миллиард теңге бөлінді. Инфляция дәлізін қайта қарауға байланысты ағымдағы жылдың 1-ші сәуірінен жасына байланысты зейнетақы мөлшері қосымша 4%-ға индекстеледі. Ал мемлекеттік базалық зейнетақы мен жәрдемақылардың мөлшері айлық есептік көрсеткіш пен ең төменгі күнкөріс деңгейін өзгеруіне байланысты арттырылады. Зейнетақылар мен жәрдемақыларды жоғартылған мөлшерде төлеу сәуір мен мамыр айларына қосымша ақыны ескере отырып, маусым айында жүзеге асырылатын болады. Бұл жиынтығында 2021 жылғы деңгеймен салыстырғанда базалық зейнетақылар мен жәрдемақылардың 9%-ға, ал жасына байланысты зейнетақылардың 11%-ға өсуін қамтамасыз етеді.